Өңірде медицина қызметкерлерін егу өткен ай бойы жүргізілді. Бүгінге дейін 480 дәрігер мен орта буын медицина қызметкері екінші қайтара вакцина алып болған, науқан әлі жүріп жатыр. Осы жетіде жаңа партия келу күтілуде. Оның мөлшеріне қарай осы мұғалімдер мен құқық қорғау органының қызметкерлеріне екпе қаншалықты қанша бөлінетінін шешілетін болады. Бірақ біз бірінші этапта медициналық қызметкерлерімізді екпеден өткізуді бірінші аяқтауымыз керек. Зертханаларда 331 мың сынама талданған. Былтыр наурыздан бері індетті жұқтырған ақтөбеліктер саны 4268 адамға жетіп отыр. Оның тең жартысы дерттің симптомды түрін жұқтырған. Кеше тәулік ішінде коронавирус инфекциясының 6 жаңа жағдайы тіркелді. Оның 2-ші симптомды және 4-ші симптомсыз. Оның ішінде Ақтөбе қаласында 4 жағдай, Храмтау, Шалқар аудандарында 1-1 жағдайдан тіркелді. Тәуліктік өсу қарқыны 0,1% құрады. Апта ішінде барлығы 77 жағдай тіркелді коронавирус инфекциясының. Соңғы 5 күнде 24-ші ақпан, 28-ші ақпан аралығында көбею санының орташа көрсеткіші 1,02% құрады. 4268 деректің 82% жергілікті жағдай, 3,4% ғана ковидті тұрғындар сырттан жұқтырып келген. Қала бойынша 41 науқас және де аудандар бойынша 5 науқас. Атап айтқанда Мұғалжар ауданы бойынша 2 науқас, Ойыл ауданы бойынша 1 науқас және Хромтау ауданы бойынша 1 науқас. 5 науқас реанимация бөлімшесінде ем қабылдап жатыр. 4 науқас инвазивті емес өкпенің жасанды желдету аппаратына қосылған. Пневмониялар бойынша соңғы тәулік ішінде 3 жағдай тіркелген. Пневмониялар бойынша 51 науқас стационарларда ем қабылдап жатыр. Қалада 25 науқас және де аудандарда 26 науқас. Тәулік ішінде мектеп оқушылар арасында бір жаңа жағдай тіркелді. Барлығы 248 ошағы тіркеліп отыр коронавирус инфекциясының. Оның 190-ы үй ошағы, 50 ұйымдастырмалық ұжымдарда. Үй карантинінде 755 адам медициналық бақылауда тұр. Соңғы мәліметтер бойынша облыстық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментіне карантин талаптарының бұзылғандығы жөнінде 16 хабарлама түскен. Жоспардан тыс тексеру жүргізіліп, 12 нысанға 816760 теңгеге айыппұл салынды. Біздің облыс коронавирус инфекциясының таралуы бойынша жасыл аймақта. Дегенмен дәрігерлер мен эпидемиологтар сақтық шараларын естен шығармауды ескертеді. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.